Өскемендегі жекеменшік балабақшалардың біріне қарақшылық шабуыл жасалды. Кеше кешкісін бір топ адам мекеменің қоршауын бұзып тасталқан еткен. Аулаға баса көктей кірген трактор жолындағысын жапырып, ғимарат ішіндегі дүниені қиратқан. Бұзақларды тоқтатпақ болған балабақша иесі сол жерде таяқ жеп, тіпті ауыр техниканың астында қалып қоя жаздайды. Оқиға туралы тілшіміз баяндайды. Оқиға кеше кешкісін сағат 7-лер шамасында болған. Жұмыс уақыты аяқталып, балалар үйіне қайтқан кезде Азамат балабақшасының ауласында айғай шу басталады. Балабақша иесі күзетші хабарласқан соң дереу жеткен. Бұзақыларды тоқтатпақ болғанымен ол әрекеттен түк шықпаған. Керісінше соққыға жығылып, тәртіп сақшыларын көмекке шақырады. Бір заманда мына жерден газельменен бір сары форма киген бипек деген жазудары бар. Бір 40 жігіт мына забордан қарғыды бәрі. Қарғып жатыр, қарғып жатыр. Мен тракторды кім жібермей тұрмын. Ұлым айттым, видеоға түсір бәрін, түсіре бер деп. Сол бір уақытта бір қазақтың жігіті келді де мені мына иығымнан ұрып кеп жіберіп, итеркеп жібергенде трактордың астына түсіп қала жаздым. Қайта аяғымды тез жинап алып үлгердім. Оқиға орнына жеткен тәртіп сақшылары бас бұзарларды тегіс қамауға алған, бірақ ұсталған азаматтар жайлы ешқандай ақпаратты жарияламай отыр. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері осы оқиғаға қатысты барлық тұлғаларды ұстады. Қылмыстық істер кодексінің 389 бабының 2 тармағы бойынша, яғни өзінше билік жасау белгілері бойынша тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Мектепке дейінгі мекеме жұмысын уақытша тоқтатты. Бұл оқиға туралы ата-аналар таңертең балабақшаға келгенде бірақ білген. Балалардың қауіпсіздігіне алаңдаған жұрт қолдарына плакат ұстап, наразылықтарын білдірді. Көпшілік бұл оқиғаға облыстық мәслихат депутаты Анатолий Балушкиннің қатысы барына шүбә келтірмейді. Депутат Балушкин осыны бәрін істеп отыр дейді. Бұл мен ойлаймын, дұрыс емес. Осындайға барып істегенін. Енді бүгін біздің не баладарымыздың бәрі далада қалды. Біздің қаласымыздағы балабақша соның басшысы бәрін осыны ұйымдастырған, түнгі нені жасаған, осы біздің балабақшаға секіртіп адамдарды ақша төлеп отырып істеп отырған. Халық қалаулысымен тілдесу мүмкін болмады. Ал жапа шеккен кәсіпкер Алмагүл Мыңбаева ғимаратты 2006 жылы сатып алған. 2010 жылы мемлекеттік балапан бағдарламасы бойынша балабақша ашқан. Содан бері мұнда 400-ге жуық бала тәрбиеленуде. 70-ке жуық қызметкер бар. Балабақша ертең күнделікті жұмысына кіріспек. Осы оқиғадан кейін Бөбекжай ұжымымен кездескен облыс әкімі Даниал Ахметов балалардың қауіпсіздігі үшін арнайы күзет қоюды тапсырды. Шығыс Қазақстаннан Жанболат Саняз, Евгений Шетников, Қазақстан ұлттық телеарнасы.